Қотарылмас сарарқа елдігімізді асқақтатқан елорда тілегімен оңтүстік Қазақстан облысында Астана күні мерекесіне тарту шаралары басталып кетті. Акция аясында өңірде әлеуметтік маңызға ие 75 нысан ел игілігі үшін пайдалануға берілмек. Бүгін алғаш болып Төле би ауданындағы 10 елді мекенге табиғи газ берілді. Тағы 8 ауылға таза ауыз су жеткізілді. Зертас ауылында тұратын Ырсықбаевтар отбасы көгілдір отын жағып, тұрмысымыз жайланды деп отыр. Отын жарып күл шығарудың тауқыметі өз алдына тонналап көмір алуға қыруар қаржы кететін дейді. Тек қазанымыз асулы, дастарханымыз жайылы, жақсы, өте жеңіл болды бізге. Газдың арқасында енді үйіміз жылып, берекеміз кіріп, өте үлкен елімізде үлкен той, үлкен мереке деп айтуға болады. Қуаныштымыз, алғысымыз шексіз. Жаңадан іске қосылған автоматты газ тарату стансасының ішіндегі құрал жабдықтардың барлығы отандық өнім. Осының арқасында 120 мың халқы бар тау баурайындағы ауданның 30-дан астам елді мекеніне көгілдір отын жеткізіліп, газбен қамтылғандар саны 80%-ді құраған. Ал 18 мыңнан астам халық таза ауыз су ішетін болды. Қаладан жағдайымыз кем емес, жылы суға қолымызды малып, жағдайымыз жақсы. Отырған міне заманымыз осы. Оңтүстіктің елорда күніне тартуы 3 күнге жалғасады. 20-ға жуық білім ошағы, 4 бірдей өндіріс орны мен 3 электр стансасы іске қосылып, 1,5 мыңнан астам отбасы баспаналы болмақ. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро 31-ші арна, оңтүстік Қазақстан облысы.